Құрметті Қуаныш Маратұлы, сізді бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір тілейміз. Ал қалғаны сізде бар. Ол сіздің ірі компанияңыз, әрі жұмысын тиянақты атқаратын ұжымыңыз. Сіздің көркем мінезіңізге барлық адам қызығады. Біз әйелдер қауымы барлық отағасы сіз сияқты болса екен деп армандаймыз. Орысша айтқанда у нас белая зависть. Сіз сияқты романтик әрі ақылды ер азаматтың әйелі дүниедегі ең бақытты жан деп ойлаймын. Бізге де өзіңіз сияқты жар бұйырсын деп тілеп қояйық. Мынау азын-аулақ сыйлығымыз барлық бөлім басшылары атынан жаңа кабинетіңізге жаңа теледидар. Туған күніңіз құтты болсын тағы да. Рахмет, құрметті ұжым. Қуаныштымын. Бірақ енді аса қатты сілтеп жібердіңіздер. Мен сіздер ойлағандай өте жақсы адам емеспін. Дегенмен сіздерге жағып жүргенім үшін қуаныштымын. Бір ғана теңеулеріңізге келсем, мен өз отбасыма, әйеліме жұмсақ адаммын. Ондай жұмсақтықты сіздерге беретін болсам, онда мен Сұлтан Сүлейман болар едім. Сондықтан ондай жұмсақтықты берген жағдайда сіздер жұмыс жасамайсыздар. Оныңыз рас енді. Енді туған күн менікі, сіздердің жұмыс күндеріңіз жалғасатын болады. Барша ұжымға рахмет тағы да. Қуаныштымын. Жақсы сау болыңыздар. Туған күніңізбен тағы да. Қуаныш Маратұлы, айтатын бір мәселе бар еді. Туған күнімде тыныштық жоқ. Жоқ, барлығы тыныш. Бірақ мәселе біздің бас маман Сұлтанда болып тұр. Әлі күнге дейін күйзелісте жүр. Отбасылық мәселесі күннен күнге үдей түсуде. Өзіңіз білесен, Сұлтан жұмыс жасамаса, компанияға да зақым келуі мүмкін. Өзім жеке сөйлесейін десем бас тартады. Басшы ретінде өзіңіз бір сөйлесіп, тамырын басып көрсеңіз деп ем. Аружан, ол проблеманы бүгін шешу керек. Бір күні емес. Табы оны маған. Жақсы. Жақсы. Рахмет. Сұлтан, еркексің ғой, мойындашы. Үйде проблемаң болса айт. Қажылай көмек керек болса айт, мен саған осайға бонус қосайын. Сұлтан, алда үлкен жоба тұр, өзің білесің. Сол жобаның авторы өзің ғой. Сұлтан, мен саған сенемін, сен бізді артқа тартпа. Үйдегі жағдай ол сен жеке проблемаң. Сол проблемаларды шешетін сен табысың ғой, Сұлтан. Біз тек қана өлім шеше алмаймыз, қалған бәрін шешеміз, Сұлтан, сөз ме? Сондықтан менің атымнан саған бонус. Ақшаны алды, жұмысың істе. Біз үшін және үйдегі тыныштық үшін, Сұлтан. Басеке, мәселе ода емес. Мәселе сода, Сұлтан. Мен сен жұмыстан шығаратын болсам, сенен тек жобадан ғана айырыламыз. Ал сен өз проблемаңды мына ақшасыз шеше аласың ба? А? Түсінгеніңізге рахмет, шеф. Жақсы, тамам, жұмысын жаса. Құрметті әріптестер, соңғы жылда компаниямызға келіп түскен қаржыға қарап мен қатты таң қалатынмын. Бұл әрине енді жетістігі мол табыстар. Ал күні кеше шотқа келіп түскен ақшаны көргенде менің екі көзім төрт болды десе де болады. Бұл біздің жетістігіміз, мұндайды тек біздің компания ғана жасайды. Сондықтан сіздерге әрқайсыңызға президентіміз Қуаныш Маратұлы атынан 3 есе бонус! Құтты болсын! Әй, інім, ақшаны уақытында қайтара алмасан,
Неге аласың онда менен, а? Сұлтан, күте тұру қиын ба сонша? Я, қиын. Ей, ана үйдегі жеңгенен әңгімесіп шаршап кеттім уже. Аға, не болды сонша қатыныңызға сөзіңіз өтпей қалған ба не? Ей, Ғабит. Мәселе қатында емес. Мәселен... Алло. Алло. Ой, якеннің. Мереке құтты болсын. Ала беріңіздер, қазір қосыламын сіздерге. Кешіріңіз. Басеке, сізде бола ма? Не болып сама? Бәрі жақсы. Басеке, ана Сұлтан тағы бір нәрсе білдірген секілді. Құрметті әріптестер, уайымдамаңыздар, кешіміз жалғасады қазір. Гүлеке, бас көз бола беріңіз. Не, Сұлтан? Сонша сабалағың не? Басеке түсінесіз бе? Ол менің баламды қақып кете жаздады. Все, пока дүкенге өтпейін. Өзіңе қарасайшы, қайда қараусың? Еще мен үстімен арыз жазып отыр. Бауырым, былай ғой. Негізі екі жақтан да кінә бар. Мүмкін ана арызданушымен сөйлесіп көресіңдер, а? Қалай болар екен? Кешірші мені. Мені тыңдамауым керек еді. Мені тыңдамай сол сұмырайдан кетіп қалуым керек еді. Бұл дүние-ай. Біз неге осы дүниеге байланып қалдық? Неге? Уайымдамаңыз. Қылмыскер қолға түсті. Мен сенің артыңнан үнемі үйсіп жүрем бе? Мен жұмысын жасайын ба? Сенің артыңнан жүрем бе? Мен Басеке. Енді Басеке. Екіншілер қайталанатын болсын. Азаматтар, тоқтаңыздар. Қуаныш Бейсенов, сіз бе? Я, не болды? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін полиция департаменті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне қаламыздың белгілі шенеунігі бизнесмен Қуаныш Бейсеновтың қамауға алынғанын хабарлады. Ол өзінің жұбайына 2 жыл бойы зорлық-зомбылық көрсетіп келген. Қаламыздағы ғимараттардың бірінің бейнетаспасына Қуаныш Бейсеновтың Маржан Садыковаға көрсеткен қорлығы түсіп қалған. Бұл оқиға елді дүр сілкіндірді. Шынымен ол кісіден бұндай нәрсені мүлдем күтпедік. Менің ойымша қатыны тілден кеткен сияқты. Қуаныш Бейсенов сабырлы, мәдениетті басшы еді. Расында біз өз көзімізге өзіміз сенбей отырмыз. Екі жүзділіктің балын татып жүргеннен әділдіктің ащы уын ішкен артық.